Кеш жарық эфирде «Парасат майданы». Біз бүгін мамырдың 26-сы маусымның бірі аралығындағы оқиғаларды талқылаймыз. Әдеттегідей тарих пен бүгінгі күнді ұштастырамыз. Сонымен кеш жарық, біздің бүгінгі хабарымыздың аты «Ғасыр балалары». Көрермендерге алдымен түсіндіріп өтейін. Менің бүгінгі қонақтарым саясаткер Берік Әбдіғалиев пен ақын Бауыржан Қарағызұлы. Біз әр хабарымызға ат қоямыз. Ғасыр балалары деп атап отқан себебіміз 1945 жылы соғыс біткеннен кейін 29 мамыр күні Нобель сыйлығының лауреаты ұлы жазушы Кнут Гамсун тұтқынға алынды Норвегияда. Соғыс кезінде Гитлер үкіметімен аралас болғаны үшін. Ал ғасыр балалары сол Кнут Гамсунның атақты шығармаларының біреуінің аты. Оның мәнісін мен ары қарай тарқатып түсіндіремін. Әзірге біздің кішкентай бейне материалымыз бар. Соны көріп алайық, содан кейін осы тақырыпты талқылайық. Келісесіздер ғой. Норвегиялық ұлы жазушы Кнут Гамсун 1859 жылы кейін өз атын алған Хамсун мекеніндегі тігіншінің үйінде өмірге келіп, 1952 жылы қарттар үйінде дүние салған. 93 жыл өмірінің бас аяғына қарап, сіз оны трагедиялық тұлға деп тануыңыз мүмкін. Негізі ол ойыңыз орынды да, бірақ оның тағдыры сіз ойлағаннан да күрделі. Кнуттың өзі де сол кездегі заман мен адам үшін тым күрделі, тым принципшіл, үйілуді білмейтін бірбеткей тұлға болған. Кнут мектепке 5 жасынан барып, небәрі 252 күн білім алыпты. 17 жасқа дейін қара жұмыс деп өлместің күнін кешеді. Ал 1876 жылы бірінші рет жазу үстеліне отырып, қолына қалам алады. Сол алғаннан қайтып тастамайды. Кездесу, аштық, мистерий, пан, өмір ойыны. Оның модернистік бағытта жазған романдарының барлығы бестселлер болып танылады. Норвегияның жазушыларын айтпағанда, мұқым әлем әдебиетшілері Гамсунды бір ауыздан мойындады. Жазушының әр жаңа жазбасы ескісінен ерекшеленіп отырды. Ол оқиға мазмұнын қимыл әрекетпен қиындатпай, оның орнын адам мінезі мен жан дүниесіндегі психологиялық өзгерістерді сипаттаумен толтырып отырды. Кнут 1920 жылы «Жер жемістері» деген шығармасы үшін Нобель сыйлығын алып, әп сәтте аңыз адамға айналды. Оны әлем таныды, оқырман сүйді, билікте құрметтеді. Бірақ 1940 жылы айтулы тұлғаның аты мен атағына дақ түсіп, халық сүйіктісінен халық жауына айналды. Бұл жылы ол шедевр шығармалар жаза алмай қалған жоқ, қайта қаламгерлік қуат артқан еді. Заң бұзып, қылмысқа араласты деуге де келмейді. Жазушының бар жазығы азаматтық позициясын ашық айтқанда. Ол екінші дүниежүзілік соғысы кезінде Адольф Гитлердің саясатын қолдап, Англия мен Американың құлағанын қалады. Германия отанын оккупация қалған кезде де осы ойынан айныған жоқ. Норвегияда Кнутты қарғамаған адам қалмады. Ал Гитлер болса жазушыны жақсы көріп, оны өз сарайында сән салтанатпен қабылдапты. Бірақ Кнутқа саясаткерлердің симпатиясынан көрі өз позициясы қымбат болды. Ол кездесу кезінде визавийіне Норвегиядағы оккупациялық әкімшілік жетекшісінің әділетсіз билігі жайында баяндап, оны ауыстыруды талап етті. Қанын ішіне тартқан Гитлер қарсыласа алмады. 1945 жылы Норвегия бодандықтан босаған соң, басқарушы билік 86 жастағы жазушының еңбегін еш тұзын сор қылып, ұйғамауда ұстайды. Жарты жыл күтіп, өз өлімімен өлмеген соң жындыханаға жабады. Әлем әлпеш деген ұлы жазушы алдында айтқанымыздай қалған күнін қарттар үйінде өткізген. Әлем таныған жазушы, бүкіл Норвегия халқының мақтанышы, Нобель сыйлығының лауреаты Кнут Хамсунды соттайтын кезде шын мәнінде әлемдегі көптеген күштер араласып соттамауды сұраған Норвегия үкіметінен. Оның ішінде араласқандардың ішінде Молотов болған совет үкіметінен. Қалай дегенде де енді жасы ол кезде 90-ға келіп қалған кезде қартайған кезінде оны соттамаса да айыппұл төлетті, сосын жазасын шығарды, үкімін шығарды. Осы жерде менің қойғым келіп отқан сұрақ, Берік, сен кезінде қазақ менталитет туралы біраз ізденістер жаздың, ұлттық менталитет туралы. Бізде
өсер елдің баласы бірін бірі батыр дейді деген ұғым бар. Бір біріміздің жамандығымызды жасырып, жақсылығымызды да айтып жүрек деген сөз бар. Ол тек қана қазаққа емес, кішкентай халықтардың көбіне тән мінез ғой. Өзіңнің тіпті данышпан болса да тарихи тұлғаң туралы шындықты айтып әділ бағасын беру қаншалықты маңызды даму үшін? Бізде енді неге сатқынды сатқын деп, батырды батыр деп айтпаймыз деген әңгімелер өте көп. Үшін менде де, бірақ бұнда үлкен тұлғаларды, әсіресе мынау совет заманында сталиндік режим өте жақсы қолданды. Зиялы қауым бір-бірін айдап салып, бір-біріне жамандап, арасындағы бәсеке кім-кімді жеңеді екен. Сосын оның үстіне бір-біріне арыз жазулар. Сол кезде әсіресе көп дамыған. Бірақ ол тұлғаларды қоғам қимайды, өйткені бүгінгі күні сана сезімізде бүгінгі советтік менталитет бар, тарих тәуелсіздік замандығы да бар, жаңадан қалыптасып келатқан бар, тіпті соның бәрін біз жаңағы тұлғаларды бізде қоғам бәрінде советтік те бәрі де бірге қазір біздің басымызда, миымызда, жанымызда символдар дейміз, жаңағы советтік, сталиндік символдар да әлі сақталған, сол тұлғалар да сақталған, сондықтан сондай бір былайша айтсақ мутация. Оны былай артасын кесіп тастайын десең, оны қимайсың. Өйткені қимағанда ішінде Жамбыл Жабаев та бар, жаңа Сталинға сияқты, Гитлерге айтса, бізде Сталин. Қаншама жазушыларымыз бар, басқаларын айтпағанда. Ғалымдарымыз бар, Сталин деп, күн деп бізге де өскен. Кейін кезде бір-бірін оны бүгінгі күні бәрін тізбектеп шығуға керек шығар деп ойлайсың. Бірақ тек моральдық жағынан өзіміз біліп, сезініп айтып, олардың да бір кінәлері болса кешіріп, бір ымыраға келген дұрыс сияқты. Өйткені онда біздің көптеген интеллигенцияны сол кездегі бәрінен аттарын өшіруіміз керек. Қайтардан бір жаңағы кезінде Сталин біраз жазушыларды айтқызбай қойды ғой, репрессия ұмыттырып, еңбектерін ұмыттырып. Бүгінгі күні қаншама жаңа азаматтарды айтсақ та, бірақ олардың қазаққа еңбектері одан да көбірек. Мүмкін бір-бірін арыз жазған шығар, бірақ қазаққа қызмет еткені, қазақтың тіліне, әдебиетіне, тарихына, еліне, экономикаға әсер еткен олардың өте еңбегі одан жоғарырақ. Өзің мүмкін адамгершілік кейбір шикілігі болған шығар, жаңағы таршылдығы болған шығар, бірақ еңбегі қазаққа деген өте зор, оны бәрі де мойындайды. Бауыржан, сен өзің ақынсың, саған әдебиет өкілі болғандықтан мынау Хамсунның қасіреті түсінікті деп ойлаймын, жақын деп ойлаймын. Некрасовтың сөзі бар ғой, ақын болмасаң болмай ақ қой, бірақ азамат болуға міндеттісің деген. Мынау ақындықтың, суреткерліктің және азаматтықтың ара жігі бола ма, әйтпесе бұл бітіспей қайдасып жатқан нәрсе ме? Мысалы Ахмет Байтұрсынұлы айтады, қиналмаймын абақтыға жапса да, қиын емес тарға асып атқаны. Қиын, бірақ осылардың бәрінен ауылымның иттері үріп қапқаны дейді. Ауылымның иттері деген ол енді былай қарасаң өзінің араласып жүрген адамдар ғой. Ал шығармашыл тұлғаны біз оның жеке шығармашылығымен және саяси ұстанымы болады. Біз жеке шығармашылығын оның саяси ұстанымына қарап бағаламаймыз. Бұл жерде бір қызық тарихи аналогия бар. Әр тарихта өзі әр бір кейіпкердің өзінің бір антиподы болады ғой. Соның айнасы секілді, соның істеген әрекетінің айнасы болып тұрады. Мысалы, Кенесарының сыпатайы бар деген секілді, Қонаевтың тәшенібі бар деген секілді, Кнут Хамсунның да өзінің бір осындай бір айнасы бар. Ол сол кездегі Норвегияның патшасы Хокон 7-ші деген. Гитлер Норвегияны басып кірген кезде Хоконға, патша болып қаласың, тек қана менімен ымыраға келсең болды, мен сенің патшалық әмірге, ешқандай билігіңе, құзырыңа ешқандай кінәрат тигізбеймін, ешқандай кемшілік болмайды деп. Сонымен келісім шартқа тұрғысы келеді, бірақ Хокон бас тартады да иммиграцияға кетіп Лондонда Норвегияның иммиграциядағы үкіметін басқарады. Осының арқасында, бір адамның әрекетінің арқасында, осы Хокунның арқасында
Норвегия соғыс жылдары Германияның қол астында болған мемлекет болғанына қарамастан, моральдық тұрғыдан ұлт ретінде, мемлекет ретінде біз өзіміздің арымызды сақтап қалдық дейді. Өзің айтқандай, ол әрине, бұл зиялы қауымға, ол халық өзі адасып тұрғанда зиялы қауымға қарайды, мына не айтады екен біздің осы мына жазушыларымыз немесе саясаткерлерге сенбесе де, зиялы қауымға, ақындарға, зиялы қауымға сенуі мүмкін жазушыларға мұндай да жауапкершілік өте зор. Енді оның әр нәрсенің өз себебі бар. Бір жаңа өзің айтқан айна бір жағынан, енді бұл енді жаңағы сен айтқан не емес, мен өзіміз Қазақстан бойынша ғой, елге пайдасы көбірек тигені жаңағы. Сондықтан бұл сұрақ әлі күнге дейін жауапты таба алмаймыз. Моральдық жағынан да кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс, кім батыр, кім сатқын деген сұрақ әлі күнге дейін біз жауабын білмейміз. Өйткені бәрі де ел үшін, екеуі де екі жол тапты. Мысалға алаш дейміз, мына жақта Сәкен, мысалы тар жол тайғақ кешу. Ол қарасаң кітап бүкіл алашты ұрып соғып құрады, бірақ енді Сәкенді сатқын дей алмайсың. Ол бұрын алаш болып, сосын мына жаққа ауысып кетіп ұрып отыр. Ол өзі коммунист болып есептеп, ол жау деп есептеп, түрмеге қамаған, өлім жазасына қиған алаш ақтар бір деп есептеп, ол соқ. Сондықтан біз оны өзінің сондай партиялық таптық дейміз ба, енді сол кездегі сыйлаймыз. Бірақ ол ақын біз үшін. Ол саяси қайраткер, қазақ тілін, әдебиетін дамуға. Бірақ алашты сынаған үшін біз оны ұнатпауымыз мүмкін. Бірақ екеуі де біз үшін Қазақтың дамуына екі жолды таңдап, екеуі оппозициялық дейміз, альтернативтік пе, екеуі де Қазақ үшін қызмет еткен. Біреуі жеңді, біреуі ұтылды мысалы. Түбінде екеуі де ұтылды мысалы. Мен бірақ қазіргі уақытта кімнің кім екені ашылып айтылу керек секілді. Себебі тарихи сана өзгермей, ұлттық сана қалыптаспайды. Білуіміз керек та кімнің сатқын екенін қазіргі оның балалары сезіну керек оны. Тіпті сатқын деген сөзді пайдаланбай ақ қояйық. Тіпті ол адал ниетімен адасса да. Бірақ кез келген адасудың моральдық, этикалық, құқықтық, тарихи бағасы берілу керек пе? Келісем, иә, ондай моральдық жағынан баға берілу керек. Ол үшін түзелмейміз, өйткені бір нәрсе қайталанса, қайталана береді. Мысалы біз 86 жылғы көтеріліс қайталанбасын деп бүкіл осы 86 жылғы қазаққа қол көтерген жаңа әскер, милиционер, сот, прокурор, грамота алған, тіпті орден, медаль алған, тіпті отгул алған бәрін жарияладық. Енді қайталанбаса екен, енді түсіндім, халыққа қол көтермесін, милиционер көтерсе ертең бұдан да бәрі тарих өз бағасын береді. Бірақ өкінішке орай кейінгі оқиғалар Қазақстанда болған, оны көрсетті, оның ешқандай нәтиже болған жоқ одан. Мысалы люстрация деген ұғым бар. Люстрация деген ұғым бұл әркімді соңынан шырақ алып түсіп, әркімді жеке жазалау емес. Люстрация деген ұғым бұл болған құбылысқа баға беру, саяси баға беру. Мысалы Гитлер Германиядан кейін Нюрнберг болды. Демек национал-социализмға ағым ретінде, идея ретінде, саяси күш ретінде баға берілді. Европада тыйым салынды. Бұл жағдай 90-шы жылдардың басында кеңес үкіметі құлағаннан кейін шығыс Европа елдерінде қайталанды. Өйткені кеңес үкіметінің ықпалында болған көптеген елдер әлгінге дейін сол кезеңді отарлау кезеңі деп есептейді. Прибалтика елдері, шығыс Европа елдері, қазір Украина. Демек бұлар шығыс Европада коммунистік идеяға ағым ретінде саяси баға беріп, кезінде сол кезде жоғары лауазымда болған коммунистік партияның қызметкерлеріне, әсіресе мынау КГБ-ның қызметінде болған адамдарға кейін демократиялық елде ондай қызмет алуға тыйым салынды. Олардың жекелеген біреулер ішінде жақсы адам болған шығар. Бірақ құбылыс ретінде адамның жауапкершілігі, бізде мысалы юриспруденцияда бар ғой, заңды білмегендік ол жауапкершіліктен құтқармайды деген. Ал енді әділдік, адамилық қағидаларын елдің бәрі бірді. Қалай десеңізді. Жаңағы сен айтқан арыз деген нәрседен шығады. Давлатовтың сөзі бар ғой. Сталин жауыз болған шығар. Алайда 4 миллион арызды кім жазды деген. Соны жазған халық, нақты адамдар. Солардың бәрі ашылып көрсетілу керек, зерттелу керек. Жүйелі түрде. Және бұл оқиғаға, бұл қасіретке геноцид ретінде баға беріліп, саяси тұрғыда сұрау салыну керек. Бұл не үшін керек? Бұл біздің өскелең ұрпақтың рухы үшін, өскелең ұрпақтың жаны үшін керек. Моральдық жағынан баға беру керек, иә, олардікі дұрыс емес. Мысалы,
өйткені тарих қазір көрсетті. Бірақ біздің дұрыс екен бағамызды ертең кім бағалайды мысалы? Біздің дұрыс деп атқан ертең бұрыс болып шығуы мүмкін ғой бүгінгі күні. Сондықтан білу керек. Бірақ оларды айыптап, халықтың жауы қылып, олардың қайтардан шектеу, ондай енді керек жоқ шығар. Біздің қоғам, мысалы мен ішімде айтайын, көп адамдармен араласқан кезде бір нәрсені ойлаймын. 9 май күні бізде фашизмді жеңдік деп мысалы әкелерінің, аталарының суретін алып көшеге шығып жатыр. Біз мінекей қазақтар Москваны қорғап қалды дейміз, ту тіккен қазақ дейміз. Ал енді сол совет үкіметінің қазақ халқы үшін әкелген қасіретін, сол совет үкіметінің шын мәнінде фашизмнен айырмашылығы шамалы болған біздің қоғам біле ме бүгінгі таңда? Қоғам ретінде сезінбейді оны әлі. Оны сезіндіру үшін осындай әңгімелер ашық айтылу керек. Отарсыздануымыз керек қой, белгілі бір деңгейде. Ашылуымыз керек, білуіміз керек қой. Бізде тарихи сана сезім өкінішке қарай мынандай бір белгілі бір оқиғаларды ығыстыру феномені болады психологияда. Еске салғысы келмейтіні болады, мысалы қайғы қасіретке, бір өлімге, немесе бір алданға, сондай бір қатты-қатты бір өмірінде қайғылы уақаларды кейбір еске салғысы келмейді адамды. Ұмыттырады, өз өзін ұмыттырады. Болмаған сияқты өмірінде. Ешқашан еске де салғысы келмейді. Сол сияқты біздің қоғамда бүгінгі күні әсіресе қазақтың ішінде сондай не бар? Еске салғысы келмейді. Салайын десе сала алмайды. Ашаршылық туралы айтайын десе білмейді. Ұмытып қалдық. Мәңгүрттену деді ғой. Вот сондай мәңгүрттенуде ол өзінің тарихындағы кейбір сондай оқиғаларды да ұмыттыру саясаты болды. Совет заманында. Сол бүгінгі күні соны қалпына келтіру мүмкін емес болды. Ескерткішті әзерін қойылды, ашаршылық міні Астанада. Ертең Алматыда қойылып жайын деп жатыр. Барлық жерлерде құдайға шүкір ас беріліп, былай іс-шаралар ұйымдастырып жатыр. Бірақ Украинадағы сияқты әрбір отбасынан отырып алып тізбелеп, мысалы сенің үйінде 30-шы жылы қанша адам болды отбасында? Архивте бар ғой. Соның қаншауы тірі қалды, қанша өлді деп олар списогын шығарды ғой, тізімін. Ашаршылықтың рас өтірігі әлі қосты, бірақ жобалап ашаршылықтан қаза болған адамдардың тізімін шығарды. Украинада Голодомор деп. Біз бәрі отбасымыздың өзін түгелдей алмайтынбыз. Отырып алып мемлекеттен сұрамай ақ, өзіміз үйде отырып алып, қанша ағайынды болдыңдар, сосын не болды деп. 30-шы жылдың мына кеше болған адамды көзі көрген адамдар тірі. Жасамаймыз ғой. Оны мемлекет оны жасатпайды. Өзіміз де жасамаймыз ғой мысалы. Жаңа Кнутга Хамсунды тақырып қойғанымыздың себебі 29-шы мамырдан кейін 31 келеді. 31 біздің елімізде қуғын сүргіндердің күні, еске алу күні. Осыған байланысты біздің тілшілеріміз жасаған азғантай бейне материал бар. Соны көріп шығайық, содан кейін жалғастырамыз. 1925 жылы Қазақстанның өлкелік партия комитетіне бірінші хатшы болып, қазір бәріміз қатыгез санайтын Филипп Голощёкин тағайындалды. Бірақ ол кезде ол Голощёкин қазақтың көңілінен шығуды ойлаған жоқ. Келе сала жергілікті халықтың ішінен ірілерін іріктеп, Сталин заңымен көзін жоюды көздеді. Ұлы репрессия үш кезеңді қамтыды. 1929-32 жылдары алаш интеллигенциялары түрмеге қамалды, сотталды, атылды. 1937-38 жылдары халық жауларын жою науқаны өтті. Ал 1946-53 жылдары буржуазиялық ұлтшылдар, космополиттер жасаланды. Олардың отбасы да түзету лагерлеріне түсіп, аяусыз азапталды. Ресей мен Қазақстанның тарихшылары зерттеген тәуелсіз мәліметтерге сүйенсек, Сталиннің сүргінінен кеңес одағы бойынша 3 777 000 адам сотталған. Олардың 642 000 өлім жазасына кесілді. Ал біздің елде репрессияның тек екінші науқанында 100 000 жуық адам түрмеге тоғытылып, 25 000 көп кешікпей атылып кеткен. Әрине, Сталиннің қатаң да қасаң саясатынан құрбан болған халық көп. Бірақ орыс, грузин, татар, өзбектермен салыстырғанда біздің көрсеткіш 5 есеге дейін жоғары. Неліктен қазақ интеллигенциясы еш кедергісіз, еш сұраусыз, оп-оңай жазаға тартылып отырған? Бұл сұрақтың жауабы мұрағаттарда бар. Бірақ құпия қағаздарды көтеруге, ашуға, айтуға, баға беруге әзірге рұқсат жоқ. Бүгінде Ресейдің өзі бейресми болса да, Сталин мен оның жандайшаптарының атын атап, түсін түстеп тұрып,
қатал сынға алып жүр. Кеңес көсеміне тарихи тиран деген баға берді. Қазақстан 1993 жылы жаппай саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы заң қабылдады. 1997 жылдан бастап 31 мамыр күні құрбандарды еске алып жүрміз. Алайда әзірге саяси қылмыстың шындығын ашқан жоқпыз. Саяси қылмыстың шындығын ашқан жоқпыз. Оның себебі неде? Мысалы, менің өзімді ойландыратын бір нәрсе. Біз осы қуғын сүргіндерді жоқтаған кезде Сәкенді, Ахметті, Әлиханды, Тұрарды барлығын бір топ қыламыз да барлығын боздақ дейміз. Бірақ оның үшінде жаңағыдай айтқан бұлар бір-біріне саяси қарсылас болған. Егер біз тәуелсіз мемлекет ретінде алаштың жолында түстік, біздің мемлекеттігіміздің атасы алаш дейтін болсақ, Астана дәлін күйден алаштың ардақтылардың алаш көсемдердің бірде біреудің ескерткіші жоқ. Бізге әлгін күйден сол Сәкен Сейфуллин, Ахмет Байтұрсынов, Әлихан Бөкейханов бәрі бірге бір ауылдан шыққан бір компания болған секілді көрінеді. Саяси сұрыптау қашан басталады бізде? Саяси сұрыптау дейсіз ғой. Саяси сұрыптау сол кезден қарайықшы. Мысалы жаңа айтып жатыр ғой. Өзбекте, Өзбекстанда, тағы да басқа кеңестік өкіметтің құрамындағы елдерде өте аз деңгейде болды. Тіпті мына зиялы қауымдардың бір 5-6 ғана аталған шығар. Неге бізде сонша көп? Демек біздің жаңағы жасырып қала беретіндігіміз бір ішкі жігеріміздің жоқтығы, жалтақтығымыз әлі күнге дейін бар. Дәл қазіргі уақытқа дейін бар. Себебі тарих, тарихи шындық, тарих деген ол шындық, ол жаңағы нақты ғылым ғой былай қарағанда, шындық. Ал шындықты шындық ретінде ашып көрсету керек. Мынау мынандай болған, мынау мынандай қылмыс жасаған, мынаның жолы мынау, мынаның жолы мынау деп. Ол бізге керек болмаса да біздің ұрпағымызға керек ол. Берік, мысалы сен жаңа өзің айттың, мына мемлекет тарапынан жаңағыдай бір баға берілетін зерттеу жұмыстары болса деп, дұрыс па? Мемлекет тарапынан 98 жылғы шыққан кітап қазақтар деген. 98 жыл біз тәуелсіздік алғанымызға қанша? 7 жыл болған кезі ба? Астанаға көшкен кез осы мінекей бертінде келген. Мен жай қарап оқып шықтым. Ішінде Амангелді Иманов деген бір бабы бар. 98 жылы тәуелсіздік алғаннан кейін шыққан кітап. Былай деп жазады. Амангелді Үдербайұлының самодержавияға деген өшпенділігі бала кезінен ақ қалыптаса бастады. Байқоңыр кенінде темір ұстасы болып болған жылдары орыс жұмысшыларымен араласып таптық сана сезімі оянды. 1905-1907 жылдары бірінші орыс революциясының азаттық идеясы ықпалымен шаруалардың байларға қарсы күресін қолдады. Социал-демократтардың жергілікті жердегі большевиктік тобымен байланыс жасап, жалпы ұлттық көтерілісті әзірлеген үшін 1896 жылы патша үкіметі оны сенімсіздердің қатарына қосты дейді. Ал Амангелді Имановтың өлу себептерін, қайту себептерін былай жазады. Торғайда басталған бүлікшілікті басу кезінде қолға түсті. Қаланы қызыл партизандар азат етуге азғантай уақыт қалғанда 1919 жылы 18 мамырда Иманов қарсыластарының қолынан қаза тапты дейді. Қарсыластары Алашорданың әскері екенін білеміз. Амангелдінің ешқандай большевик болмағанын білеміз. Бірақ бұл 98 жылымыз қазірде 17 мен 18 жыл дейікші мысалға әлде бар ондай музейлерде де әлі тұр бәрі. Бұл айтып отырмын жаңағы біздің мынау бүгінгі рухани жаңғыру деп айтып жатырмыз ғой қазір елбасының мақаласы. Соны бір қолданып осындай көптеген өзекті мәселелерді айтып алғанда өте дұрыс. Шынымен де осы рухани жаңғыра алмаймыз. Осы міне дұрыс саяси баға бермей кімнің кім екені саяси баға. Айыптау емес, саяси баға. Сондықтан мен енді жаңа айтып кеттім, Тұрар Рысқұлов, Сәкен Сейфуллин, бүкіл мына 16 жылы шыққан қазақтың жаңа зиялысы, жаңа буыны, алаштықтар енді олар біздің енді
19 ғасырдан бастап келатқан үлкен үрдіс ретінде 20 ғасырдың басында ең қазақтың мықты оқыған азаматтар бәрі басы бірігіп ұлттың болашағын жауапкершілігі алды. Әлихан Бөкейханов бастаған үлкен топ дегенде қазақтың баршылығы. Бірақ 16 жылы жаңа буын шықты, жаңа буын олар мына қара бұқара деп енді өздері жатыр, соның мұңын жаңа жоқтап осындай көтерілістердің арасында жүріп, соның ішінде Тұрар Рысқұлов, Мендешев, Айтиев, Сәкен Сейфуллин сияқты, Тоқаш Бокин, Ораз Жандосов сияқты біраз жаңа жап жас 19-20 жастағы балалар сол кезде. Солар кейін үкіметке коммунистер келді, жаңа буын соларды көтере бастады. Өте талантты Ораз Жандосовтың еңбектерін, Тұрар Рысқұловтың, Сәкеннің бәрін еңбектерін оқысаңыз, 20-24 жастағы іс шараларын көрсеңіз енді керемет. Ораз Жандосовты біз көбісе білмейміз. Алаш әскері жеңілген кезде 19-20 жылы ақтармен Қытайға қашып жатқанда бәрін аман есен елге алып қалып, қызылдарға тиіскізбей, орыстардың, казактардың алып қойған жерлерін алып беріп жүрген Ораз Жандосов. Тынышбаев мысалға араласып жүр, бірақ тікелей Ораз Жандосов. Ондай көп те Рысқұловтан мысалға кейін алаштықтарды бәрін айтып жатты, бірақ қазаққа жасаған еңбегі өте зор. Ашаршылық кезінде еңбек етті өте зор. Кнут Хамсунды 43 жылы Гитлер қабылдайды. Қабылдауында болады. Кнут Хамсун шын мәнінде Гитлердің келген билігі Норвегияға бақыт әкеледі деп ойлайды. Кнут Хамсун жағымпаз болған жоқ, қорқақ болған жоқ, өте мінезді адам болған. Кейін Кнут Хамсунның Гитлермен кездескенін Гитлердің аудармашысы өзінің естелігінде жазады. Мен өмірімде Гитлермен ондай дөрекі, ондай батыл сөйлескен адамды көрген жоқпын. Тіпті Гитлерді тоқтатып қойып, аузын жауып ұстап отырды дейді. Кнут Хамсунда өзінің халқының мүддесі үшін әрекет еткен адам. Әрбір дәуірде егер шынында келсе, тіпті ұлтының жолындағы дегенде Гитлер де өзінің халқын жақсы көрген. Муссолини де жақсы көрген. Бірақ ақырында қылмыскер болып шықты ғой. Бірақ бұлар оның әділ бағасын берді. Айыптаған жоқ, бағасын берді. Бізде, біз сол кездегі қазақ азаматтарының неге екіге бөлінгенін, неге бір-бірін аяусыз жаныстап, бір-бірін неге осындай ажалға қиып жібергенін түсіну үшін осы тақырыпты айтуымыз керек па, айтпауымыз керек па? Әрине, тағы да бір оқиға, мысалға коммунистер, большевиктер қазақты жерін қайтардан, өз қарамағына ақтардан, алаштан босатқаннан кейін ең алғашқы бір сүйенетін тұлғаларды іздеді. Ең белгілі. Оның ішінен енді Әлихан Бөкейханов, Міржақып Тұрпыр, Ахмет Байтұрсыновты Москваға шақырып сөйлесіп, Ахмет Байтұрсыновты көндірді олар. Кейін Ахмет Байтұрсыновты біраздан кейін ығыстырып тастады олар. Жаңағы үкімет басшысының орынбасары болды, кейін тіпті партиядан шығарып тастады. Қолданды да ертеңіне жаңағы былайша айтқанда лақтырып тастады да, мысалы ол билік өзі солай, жаңа мысалы гитлерлер де солай. Ең бастысы елге ықпал ететін тұлғаларды қолдану. Алданып қалғаны рас, бірақ шын мәнінде жаңа өзінің айтқандай олар елге қызмет етеміз деп келді. Түбінде кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс деп мысалы қазір біз Ахмет Байтұрсыновты айыптамаймыз ғой жаңағы. Ол Ленинмен келісті, сол жаққа бірінші болып ауысты, біраз алаш арыстарын өзімен бірге алып кетті дегенде ол бәрі біздің ұлт ұстазы болып қала береді. Әлиханның өзі сотталған кездегі атылардағы соңғы сөзі совет үкіметін мойындауға мәжбүр болдым, бірақ ешқашан жақсы көрген емеспін деген. Әлихан өзінің сол не үшін оққа қашатынын білген, түсінген, саналы түрде қабылдаған сол өзінің тағдырын. Осы жерде сен ақын ретінде осы адами қасіретке қалай қарайсың? Солардың бойындағы адам өзінің идеясының жолында біреуі адасып тұр. Адасқан кезде ол шын сенді, бірақ оны билік сатып кетіп тұр. Өзі орнатқан билік сатып кетіп тұр. Ал екіншісі саналы түрде ажалға барып тұр. Біліп, өзінің тағдырын біліп тұр. Өте қасіретті ғой. Сәкеннің тағдыры қасіретті өте, өзіңіз айтқандай. Ал сол секілді Бейімбетте, Ілияста мысалы белгілі бір деңгейде совет өкіметін қолдады ғой. Бұл жерде бұлардың саяси ұстанымы ғана, саяси ұстанымы. Бірақ шығармашылықта қалай болды? Шығармашылықта белгілі бір деңгейде бәрібір елін, өзінің жерін, отанын сүйді, қазағын сүйді. Сол үшін өкінді, жазды. Сол жағынан олар бақытты деп есептеймін.
Онда екінші сұрақ туындайды саған, бауыржан. Мен жалпы әдебиетті айтпаймын, өйткені әдебиетте әркімнің өзінің еркі бар. Кім не оқиын дейді, өз еркі. Бірақ бізде мектеп бағдарламасы бар. Мектеп бағдарламасында бізде жаңағындай иллюстрация керек па? Мысалы, біздің мектеп бағдарламасында әлгі дейін Ғабит Мүсіреповтің, жаңа Сәбит Мұқановтардың кітабын оқиды. Әлгі дейін жаңа берік айтып тұр ғой, бізде көп жерде көп сол баяғы Совет үкіметінен өзгермеген, бәз қалпында қалған программаның да жаңағы музейдің де экспонаттары солар көп. Осы иллюстрация қажет пе? Қажет болса қашан жасалады, қалай жасалады? Қажет, өте қажет. Себебі балаларын үш атаса бастайды. Менің бұл жерде айтатыным мынау, мектеп программасында әдебиет деген пән бар, осы жерде сананы қалыптастыратын нәрселер бар ғой. Жаңағы мен айтқан секілді, мысалы 98-ші жылы мына кітапты оқыған адам Амангелді туралы, сол кездегі ахуал туралы, мысалы көзқарасы қалай қалыптасады? Сол секілді, мысалы оянған өлкені, қазақ солдатын, Мұқановты оқыған адамдар. Бұлардың бәрі керек емес. Олар қалай қалыптасады? Керек емес деп есептеймін. Жаңа заманда мысалы осындай рухани багажбен шыққан адам керек пе мысалы біздің мемлекетке қазір? Қазақ әдебиеті, қазақ тарихы қайтадан жазылу керек жүйеленіп. Мысалы жаңағы Жұбан Молдағалиевтің жаңағы «Мен қазақпын» поэмасы. Бүкіл жерде біз айтамыз, мен қазақпын деген жаңа қайырмасын білеміз. Ал оның ішінде Алашорданы оңбаған дейтін, Кенесарды оңбаған дейтін жолдар бар. Таза советтік тұрғыдан жазылған шығарма. Сүзіліп қайтадан жасалу керек. Біз тәуелсіз Қазақстан деген мемлекетті әлемге паш еттік. Тәуелсіз Қазақстанды, егеменді елді, демократиялық құндылықтарға арқа сүйейтін мемлекетті. Баяғы кеңес үкіметін ақтап отырып, кеңес үкіметіндегі болған зорлық-зомбылықты жасырып отырып, сол шындықты толық айтпай отырып, идеясыз, сол идеяның өзін көбескелеп отырып, жартылай шындықпен құрып шығу мүмкін бе, берік? Біз енді оны айтылғанда, бәрі де мысалға Қазақстанның тарихындағы зомбылық, 19-шы ғасырдағы отарлау, 20-шы ғасырдағы қасірет, оның бәрі айтылу керек, олсыз болмайды. Бірақ мен ол айтылғанда, не үшін айтылу керек? Осы тәуелсіздік жолындағы құрбан болған біздің азаматтарды, тағдыр тұлғаларды еске алу күні мысалға. Бәрі де тіптен ашаршылық күні біздің қырылып қалған оларды да құрбан болып есептеледі. Тәуелсіздік жолында олар да құрбандыққа кетті. Соғыста қайғы болған, репрессия дейік, былай да бәрі де осы тәуелсіздік жолында құрбан болғандар еске алу, азалу күні. Бәріміздің бір ортақ пікіріміз бұл тақырыпты айту керек, талқылау керек. Парасат майданына келіп атсалысқандарыңызға рахмет. Рахмет. Біздің бүгінгі хабарымыз осымен тәмәм. Хабарымыздың аты ғасыр балалары болады. Өйткені біз талқылаған тұлғалардың барлығы ғасырдың өз заманының балалары. Бұл Кнут Хамсунның романы болатын. Кнут Хамсунның тағы бір романы бар. Ол «Өмір болса өтіп жатыр» деп аталады. Сонда мынандай бір сөзі бар. Консул шетелдегі мектептерін тәмәмдаған кезде арыздан туралы ештеңе оқымап еді. Алайда соған қарамастан арыздан дүниеде бар еді дейді. Кез келген адам ешқашан тарихтың жауапкершілігінен қашып құтыла алмайды. Демек, ұят та, арыздан да, тарихи баға да өмірде адамның пікірінен тәуелсіз өмір сүре береді. Сау болыңыздар.